Қызылордада халықаралық суретшілер симпозиумы басталды. Қылғаламда мәңгілік ел бейнесі деп аталатын шараға еліміздің түкпір-түкпірінен суретшілер жиналды. Сонымен қатар Өзбекстан, Қырғызстан республикасының өкілдері де бар. Халықаралық дәрежеде алғаш рет өткізіліп отырған симпозиум 4 күнге созылады. Осы уақыт аралығында қонақтар сыр елінің тарихымен танысып, көрікті жерлерін аралайды. Көрген және естіген дүниелерін бейнелейді. Сыртқы көзқараспен біздің тарихымызға өңірдің жалпы қазақ тарихына деген ол да бізге ерекше құндылық деп есептейді. Бұндай шара дәстүрлі болып жатса, халықаралық симпозиумның мақсаты тарихи құндылығымызды сақтау, оны кейінгі ұрпаққа насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Қазақтың тұңғыш ұлттық драма театрының сахна көркемдеушісі болған халық шебері Лятипа Қожықовадан бастап, ағайынды Қожахмет пен Құлахмет Қожықовтар, Сахи Романов пен Салихаддин Айтбаевтар қазақ бейнелі өнерін дамуына үлес қосып, қайталанбас өнер өрнегімен айрықша із қалдырды. Шараға келген қонақтар да дән риза. Олар аймақтың тарихи тұлғалары мен ғажайып көрінісін қылқалам арқылы жеткізу, мол мұрамызды сақтап қалудың бір көрінісі деп біледі. Сырдың топырағы тек қана жырға емес, бұл сурет өнеріне, өнердің баса салаларына да бай. Бұл жасы жеміс береді ғой деп ойлаймын. Осындай өзге осындай қамқорлық бола берсе, халықтың шара өнер орталығында қорытындыланады. Суретшілердің 4 күн бойы салған туындыларынан фотоальбом жасалып, көркем сурет галереясының қоржынына өткізілмек. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.